Ал дәл жаңа жыл қарсаңында Стамбулға алғашқы қар жауды. Нөсер жаңбырдың соңы қарға ұласып, күн райы күрт суыды деп хабарлайды арнамыздың Түркиядағы тілшісі Ержан Жүніс. Қала әкімдігі көктайғақ мұзда жол көлік оқиғаларының алдын алу үшін мыңнан аса қызметтік көлік пен алғашқы көмек көрсететін топтар құрды. Ішкі және қалааралық жолдарға тұз себілді. Ойлы қырлы Стамбулда үздік қар жауса да, қала тіршілігіне қолайсыздық тудырып, тұрғындарды біраз әбігерге салады. Ал ауа райын болжау орталығы апта соңына дейін әр шаршы метрге 100-150 килограмм қар түседі деп дабыл қағып жатыр.